Қайырлы күн, құрметті көрермен, эфирде түскі жаңалықтар топтамасы тізгінде Балым Әлшер. Қазақстанда жылыту маусымы басталғалы бері екі күннің бірінде өрт шығып жатыр. Сонымен бірге газ баллондарының жарылу жағдайда жиілеген. Бұл мәселені үкіметте премьер-министр Олжас Бектенов көтерді. Үкімет басшысы өрттен 50-ға жуығы пеш пен мұржалардағы ақаулардың кесірінен болды дейді. Сондықтан төтенше жағдайлар министрлігіне жағдайға бей-жай қарамай газ техникалық инспекциясының өкілеттігін күшейтіп, өрт қауіпсіздігі айлығын ұйымдастыруды тапсырды. Пеш жағу кезінде қарапайым қауіпсіздік талаптарының сақталмауынан бір айда 130-дан астам өрт тіркелген. Сондай-ақ иіс тиіп уланған жағдайлар жиілеп кетті. Қаза тапқандар да бар. Оқыс жағдайларды барынша азайтпасақ болмайды. Жылу беру кезеңінде өрттердің 50%-ға жуығы пештер мен мұржалардағы ақаулардың кесірінен орын алады. Жиында Олжас Абайұлы әлеуметтік осал топтағы азаматтардың үйлеріне өрт датчиктерін тегін орнату керек екенін еске салды. Ал Шыңғыс Әрініфтің айтуынша осы санат бойынша есепте тұрған 100 мың тұрғын үйге аталған құрылғылар орнатылып, жылу үйлері тазартылған. Нәтижесінде өрт датчиктерін іске қосылған 55 жағдайы тіркеліп, 248 адамның өмірін сақтап қалуға мүмкіндік берген. Сондай-ақ министр өрт сөндірудің жаңа әдіс-тәсілдері жайлы да сөз қозғады. Тамыз айынан бастап Астанада 3,5 айдың ішінде жылдам тұрғызылатын конструкциялардан салынған өрт сөндіру бөлімшесі жұмыс істейді. Барлық өңірлерде құрылыстың осындай тәсілі енгізілетін болады. Жалпы біздің елімізге 121 өрт сөндіру депосы қажет. Биік ғимараттарды сөндіруге арналған өртке қарсы 2 дрон материалдық техникалық қамтамасыз етуді нығайту шеңберінде алғаш рет сатып алынады. Биыл республикалық жергілікті бюджет есебінен және лизинг арқылы 728 бірлік арнайы автотехника мен 18 мыңнан астам құрал жабдықтар сатып алудамыз. Кентау жылу орталығында жоспардағы жаңғырту жұмыстары аяқталуға жақын. Бүгінде 6 қазандық жөнделіп қолданысқа дайын тұр. Енді кешенді сынақ жұмыстары жүргізілсе болғаны. Ал 90 айының соңына дейін нөмірі 7-12 қазандықтарда да құрылыс жұмыстары толық аяқталады. Атқарылып жатқан жұмыстармен облыс әкімі Дархан Сатыбалды танысты. Өңір басшысы мердігер мен осы салаға жауапты басшыларға тұрғындардың қыстан тоңбай шығуына барлық жағдай жасалуы керектігін айтты. Көп асқанға бір тосқан Түркістан облысында жер қойнауын заңсыз қазып пайдаға кенеліп келгендер жауапқа тартылып жатыр. Жыл басынан бері аймақта 11 компанияның лицензиясы мен келісім шарты мерзімінен бұрын тоқтатылған. Дегенмен табиғат қазынасына қол сұғып қоршаған ортаға залал келтіріп жатқандардың әрекетіне тиісті тосқауыл болмай тұр. Аталған мәселе облыс әкімінің төрағалығымен өткен жиында жан-жақты қаралды. Толығырақ келесі сюжетте. Жыл басынан бері Түркістан облысында жер қойнауын заңсыз пайдаланудың 200-ден астам дерегі тіркелген. Олардың бәріне айыппұл салынып, жазалау шаралары көрілді. Алайда жерді қазып қазынаға қол сұғушылардың қатары азаймай тұр. Экология департаментімен 91 әкімшілік іс қаралып, жалпы 2,234,000 теңге айыппұл салынған. Екі әкімшілік іс қайталанғаны үшін сотқа жолданды. Қазіргі таңда 107 әкімшілік қаралуда. 4 дерегі қылмыстық кодексінің 334-ші бабы бойынша сотқа дейін тергеу жүргізілуде. Шара барысында арнайы тұраққа 178 жүк көлігі және 43 арнайы техника қойылды. Жерді заңсыз игергенге бүгінде жаза қатаң. Мәселен, биыл облыс көлемінде міндеттемесін орындамаған 11 жер қойнауын пайдаланушының келісім шарты мен лицензиясы тоқтатылыпты. Оған қоса маркшейдер маманымен 62 кен орны аумағынан кемшіліктер анықталған. Оның ішінде 17 жер қойнауын пайдаланушы өз еркімен залал шығындарын өтесе, төртеуіне қатысты талап арыз сотқа жолданған. Облысымыздың ірі өзендері мен көлдерін су қорғау белдеуіндегі және ауылдар мен елді мекендердің аумақтарына жақын орналасқан жер қойнауын пайдаланушылардың лицензиялары мен келісімшарттарының жұмыстары тоқтатылуда. Қазір таңда
міндеттемелерін орындамаған 11 жер қойнауын пайдаланушының келісім шарттары мерзімінен бұрын тоқтатылды. Одан бөлік міндеттемелерін толық орындамаған 38 жер қойнауын пайдаланушының келісім шартын мерзімінен бұрын тоқтату үшін облыстық мамандандырылған табиғат қорғау прокуратурасына прокурорлық сүзгіден өткізу үшін жолданды. Алдағы уақытта прокуратура тарапынан келісім берілген жағдайда аталған келісім шарттар мен лицензиялардың қолданысы тоқтатылатын болады. Алайда атқарылып жатқан жұмыстар облыс аумағындағы заңсыз карьер қазушыларды түбегейлі тыяр емес. Сондықтан бұл бағыттағы жұмыстарды күшейту қажет дейді облыс әкімі. Жалпы мына өте жиі орын алуда. Осында жер қойнауын пайдалану фактілері, заңсыз пайдалану фактілері. Ең көп Сауран ауданында 60 дейді, Сайрамда 26, Қазығұртта 22, Отырар 16, Сарағашта 14, келесі 11 жағдай тіркелген. Шақырыңыздарда былай прям астына көрсетіңіздер слайдта мынандай компания мынау неғылмаған мынанша айыппұл төлейсіз мынанша деп таныстырып шығыңыздар бәрін 100 болса 100-дің бәрін шақырыңыздар тағы бір жиын өткізіңіздер айта кетейік бүгінде Түркістан облысында кең таралған пайдалы қазбаларды өндіретін 191 жер қойнауын пайдаланушы бар олар 80 келісім шарт және 111 лицензия негізінде жұмыс істейді Ақтарға Мұхаддас Әбішкір Әділжанұлы Түркістан 24 Үш бірдей өңірде экстремистік ұйым құрған 5 қазақстандық ұсталды. Күдіктілер Алматыда, Алматы және Ұлытау облыстарында құрықталған. Экстремистік ұйымға мүше болған тағы 17 адам күдікке ілініпті. Ұсталғандардың тұрғылықты жерлерін тінту барысында діни әдебиеттермен басқа да заттай дәлелдемелер алынды. Айта кету керек, олардың төртеуі бұрын экстремистік қылмыстар жасағаны үшін сотталған. Қазір аталған істер бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүргізіліп жатыр. Ретсіз сауданың жолы кесілді. Полицейлер Сауран ауданы шаға елді мекенінде жабайы сауданың алдын алу мақсатында рейд жүргізді. Нәтижесінде бір қатар олқылықтарды анықтады. Құқық бұзғандарға қажетті шаралар қолданылып, айыппұл салынды. Жалпы аймақта жыл басынан бері белгіленбеген жерде сауда саттық жасау бойынша 73 құқық бұзушылық анықталған. Ретсіз сауда, яғни белгіленбеген орындарда сауда жасау Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 204-ші бабында көрсетілген белгіленбеген орында сауда жасау бүгінгі таңда қазіргі таңда 3 құқық бұзушылық анықталды. Ол бойынша әкімшілік айыппұлдар салынуда. Осы ретсіз сауда бойынша біз күнделікті жұмыс атқарамыз. Қазір де ары қарай жұмыс жалғасын табуда. Біздің ескертетініміз белгіленбеген орындарда яғни сауда саттық жасамау Елімізде қызметтік иттердің көмегімен жыл басынан бері 3,5 мыңнан астам қылмыс ашылған. Қазіргі уақытта ішкі істер жүйесінде жүздеген ит қызмет етеді. Олардың едәуір бөлігі есірткі заттарын анықтауға үйретілген. Айта кету керек, ит есірткі заттарын ғана емес, оларды қолданушыларды да анықтай алады. 10 айда 1200-ге жуық тексеру іс-шарасы өткізілген. Заңсыз айналымнан 4 тоннаға жуық есірткі, оның ішінде 87 келі синтетика тәркіленді. Мұндай тексерулер әуежайларда, вокзалдарда және жолаушылар пойыздарында, сондай-ақ Қазпошта бөлімшелерінде тұрақты түрде жүргізіледі. Солтүстік Қазақстан облысында жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында салынған алғашқы білім ошағы пайдалануға берілді. Оның құрылысына 5,4 миллиард теңге жұмсалған. 600 орындық жаңа мектепте тасқыннан кейін Бірлік шағын ауданына көшкен отбасылардың балалары да оқиды. Жаңа мектепте біздің тілшіміз Самат Қайырденұлы да болып қайтты. Жаңа мектепте оқушылар үшін бар жағдай жасалған. Бастауыш, орта және жоғары сыныптар бөлек оқиды. Ол үшін ғимарат бірнеше блокқа бөлінген. Қолданысқа берілген білім ұясына 600 бала қадам басты. Осыған дейін олардың көбісі басқа аудандағы мектепке қатынап оқыған еді. Мен өзім осыған дейін Заречный ауданда тұрған едім. Көктемде үйім су астында қалып Бірлікке көштім. Енді міне осы мектепке жұмысқа орналасып жатырмын. Тарих пәнінен сабақ беремін. Баламда осында ауысты. Қысқасы, биыл үйде, мектепте ұжымда жаңарды. Қуанышымызда шек жоқ.
Айта кету қажет, бұл ұлттық жоба аясында өңірде ашылған алғашқы білім ошағы. Жоба құны 5,4 миллиард теңге. Физика, биология, химия және робототехника пәндері соңғы үлгідегі оқу құралдарымен жабдықталған. Қажетті зертханалар мен шеберханалар да бар. Қысқасы, өскелең ұрпақтың сапалы білім алып, жан-жақты дамуына мұнда мүмкіндік зор. Мемлекет басшысының тікелей тапсырмасының жайлы мектеп бағдарламасының орындалу мақсатында бүгін Петропавл қаласында жаңа жайлы мектеп есігін ашып жатыр. Барлық педагогикалық кадрлармен қамтамасыз етілген, балаларға барынша жайлы қауіпсіз жағдай жасалған, барлық құрал-жабдықтармен қамтамасыз етілген 30-дан астам оқу кабинеттері бар. Бұл мектепте ең бастысы су тасқынынан зардап шеккен халықтың балаларына арналған, бүгінгі күні 100-ден астам бала келіп отыр. Жалпы бүгінде аймақта үш ауысымды және апаттық мектептер мәселесі толығымен шешілді. Қазір облыс орталығында дәл осындай тағы бір жайлы мектептің құрылысы аяқталуға жақын. Жауаптылардың айтуынша ол келер жылдың басында тапсырылады. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Қайырденұлы, Түркістан 24. Теннистен 12 жасқа дейінгі жеткіншектер арасында республикалық ашық турнир басталды. Аталмыш бәсекеде еліміздің 8 қаласынан командалар келіп бақ сынап жатыр. Жарысқа әріптесім Нұрсұлтан Нәрзілда да барған еді. Нұрсұлтан, турнир қалай өтіп жатыр? Я, рахмет, қымбат студия. Мен дәл қазір Түркістан қаласында орналасқан теннис орталығындамын. Себебі дәл осы орталықта бүгін Түркістан Open Under 12 жарысы өтіп жатыр. Яғни 12 жасқа дейінгі жасөспірімдер арасындағы ел чемпионаты. Сондай-ақ менің жанымда теннис орталығының аға жаттықтырушысы Серікқали Көшербек ағамыз бар. Ал Серікқали аға, бүгінгі жалпы жарыс жайын айтып өтсеңіз. Я, бүгінгі жарыс бұл керемет жарыс. Біз осы жылдың аяғына дейін бірінші категория 12 жасқа дейін халықаралық республикалық турнирді өтуге біз қазір дайынбыз. Бұл турнир біздің балаларды дәрежесін көтеруге және рейтинг ашқа жинауға үлкен үлес қосады. Сондықтан осындай турнирде жиі болса, біздің деңгейіміз көтеріледі. Бәрекелді. Ал енді аталған турнирге қанша команда қатысып жатыр? Республикамыздың қай өңірлерінен? Бұл жерге біздің жарысқа барлық республиканың өңірінен Астана, Алматы, Атырау, Қарағанды, Шымкент, Тараз, Түркістан 8 облыстың командалары қатысып жатыр. Бұл жерде 32 қыз, 32 бала ойнайды. Жарыс 6 күнге созылады. Ал енді біздің жергілікті Түркістан құрамасының, түркістандық жастардың дайындығы қалай енді? Енді біз ашылғанымызға бір жыл толмаса да біздің балаларымыздың негізгі құрамда ойнап, жақсы ойыншыларымыз Раян Айманбай, Раян Нұртаза, Дауран Мардам негізгі бөлімге өтіп, өздерін күштерін сынайды. Мен ойлаймын, жақсы нәтиже көрсету керек біздің дайындаған спортшыларымыз. Түркістан облысының спортшыларына сәттілік. Ай, бәрекелді. Рахмет сізге, алғыс білдіреміз. Сондай ақ қымбат көрермен, аталмыш турнирде Түркістан облысының намысын қорғайтын жас чемпиондарымыздың бірі Раян дәл қазір менің жанымда. Раян, ассалаумағалейкум. Қайырлы күн. Көңіл күй қалай? Жақсы өзім. Дайындық жақсы ма? Жақсы. Тамаша. Ал енді бұл неше жарысың сен қатысып жатқан? 10-шы. 10-шы? Ал енді бүгін қарсыласты танисың ба? Бұрыннан көріп жүрсің ба? Иә, бұрыннан көріп жүрмін. Қалай енді ішкі сенім, мотивация? Нормально болады. Жақсы ма бәрі? Ұтуға бола ма? Болады. Ал енді жалпы өзің тенниспен айналысып жүргеніңе қанша уақыт болды? 3 жыл болды. Ағайың кім, жетекшің кім? Мен ағайым аты Сүндет. Енді қандай сенің сүйікті әдістерің қандай теннис спорты? Подача, смеш, көп дегілер. Енді жылдамдық қалай сен үшін? Допқа жылдам жүгіріп жету қиын емес па? Қиын емес, болады. Бәрекелді. Жасың нешеде қазір? 11-де. 11-де. Ал енді өзің секілді жас біздің достарымызды, жасөспірімдерді осы спортқа шақырасың ба? Иә, шақырамын. Бәрекелді. Саған алғыс білдіреміз, саған сәттілік тілейміз. Бәрекелді. Мінекей, қымбатты көрермен, Түркістан қаласында өтіп жатқан Түркістан Open турнирі мінекей өз дәстүрге айналды. Дәл осы турнир 12 жасқа дейінгі жасөспірімдер арасында өтеді. Ендеше аталмыш турнирдің көркі қызатына біз енді сендіміз, себебі алдағы 6 күн жарыс күніне жоспарланып отыр. Ендеше қымбатты әріптестер, менде бар ақпарат осы, сөз кезегі сіздерде. Дер кезінде жеткізген ақпаратыңа рахмет, Нұрсұлтан. Ал біздің осы жаңалығымыз осымен тәмам.